Қой терісін жамылған қасқырдай. 30 жастағы ер адам зейнеткерлерге көмек көрсеткен болып, қалталарына қол сұққан. Жуырда жергілікті тәртіп сақшылары облыс орталығында жүрген елордалық алаяқты құрықтады. Баукеспе бірнеше қарт адамның жүгін үйіне дейін жеткізіп беріп, 150 мың теңгеге жуық ақшаны қолды қылыпты. Бұл жайында толығырақ келесі бейнематериалда. Оқыға желісіне толығырақ тоқталайық. Егде жастағы әйел ұйыт дүкенінен ауыр пакеттерін ұстап шығып үйіне бет алған. Сол кезде белгісіз бір ер адам зейнеткерге өз көмегін ұсынып, қолындағы заттарын баспанасына дейін жеткізіп беруге ниет танытады. Пәтеріне дейін көтерілуге көмектескен қу зейнеткерден шөлдедім деп су сұрайды. Шөлін қандырған баукеспе сол бетте қарт адаммен қоштасып кете барады. Кейін көп ұзамай егде жастағы нәзік жанды ішінде 120 мыңнан астам теңгесі бар әмиянның жоғалғанын анықтайды. Осыған ұқсас жағдай бірнеше күннен кейін 314-ші атқыштар дивизиясы көшесінде орын алған. Бұл жолы тағы бір зейнеткер 16 мың теңгесінен айырылып қалған. А кошелек, говорю, вы не брали кошелек? Он, нет, нет, я не заходил. Он говорит, я не заходил. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында полиция қызметкерлері 30 жастағы жігітті құрықтаған. Ол елорда тұрғыны болып шыққан. Ұрланған ақшаны жеке мақсаттарына жұмсаған көрінеді. Почему именно бабушка? Ну, это не то, что я думал или выбирал, что вот именно бабушку. Просто так я вообще не планировал, я говорю, просто решил помочь, там, подняться, там, пакет помог. А преступный умысел возник в тот момент, ну, когда вот уже помогал. Жедел іздестіру шаралары барысында 1991 жылы туған, бұрын сотталған Нұрсұлтан қаласының тұрғыны қылмысқа қатысы бар деген күдікпен ұсталды. Тергеу барысында оның Петропавл қаласына егде жастағы қарт адамдардың мүлкін ұрлау үшін арнайы келгендігі анықталды. Ол қарт адамдарға көмек көрсету айла тәсілімен сеніне кіріп, ақша қаражаттарын қолды етіп отырған. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жалғасып, оның басқа да қылмыстарға қатыстылығы тексерілуде. Қазіргі уақытта аталған фактілер Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің ұрлық және тонау баптары бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Ер адам қамауға алынды. Тергеу жүргізілуде. Дана Сәлімқызы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді.